Assalamu alaikum dostlar. Esendүүлүктүн YouTube каналында кезекти чыгарылым. Бүгүнкү конагым экономист, сарапчы Сабит Рыспаев. Кош келдиң, Сабит. Я казыр элимизде бир нече саясий күнүгө жаңылыктар болуп жатыр. Энди саясий жаңылыктар бул өз алдына бизди алаңдататын жалпы казыркы элимиздин әл-ауқаты, экономикасы. Өткенде мәжлисте сөйлеген сөзінде мәжлис депутаттары бар, жалпы алда қандай жұмыс жасау жөнінде президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үкіметке тапсырды, жылдық инфляция 4-5%-дан аспау керек деген сияқты. Мен кеше осы естідім, Американың өзінде, Америка Құрама Штаттарының өзінде 7%. Сонда бұл қалай? Бұл жағдай негізі инфляцияны Қазақстанда ұстап тұруға болады 3-4% аралығында. Ол үшін ең бірінші бізге мықты теңге керек. Мықты теңге ол күнделікті шайқалмайтын, күнделікті мысалы үшін теңгенің өзін қарайтын болсақ, азанда бүгін азанда 4.37-5 сатылып отқан теңге қазір уже обеттен кейін жүз жоқ. Обмен пункттерде доллар жоқ та. Өйткені көбісінде уже нарықта мынандай бір сигнал, бұл жағдай көбінесе нарықта мынандай сигнал болады. Жақында доллар қымбаттайды дейді. И обменниктер доллар алмай қояды. Доллар қымбаттаса, ол бүкіл қызметтер мен тауар қосыла қымбаттайды доллармен. Сол үшін бізге инфляцияны сақтап тұру үшін теңгеміздің аяғына нық тұрғаны қажет. Енді күні кеше жазылып жатыр, осы әлемде мұнайдың бағасы көтерілді дейді. Бізде мұнайдың бағасы көтерілсе, кішкене көп баға түсетін еді ғой. Мысалы, кезінде үйдің бағасы түскен, кезінде көп, мысалы үшін, доллардың бағасы да түскен еді. Қазір енді бізде сонда көп мамандар айтып жатыр, мына 2014 жылы Ресейдің рубліне байланысты Қазақстан қазіргі таңда доллардың бағасын осы рубльге қарап ыңғайлап қояды деген. Иә, иә, ол нәрсе бар. Кеше доллардың бренд деген маркасы, мұнайдың бренд деген маркасы 89-ға шықты. Одан да қызығы, осы біздің төңіректе, Ресейден сатылатын мұнайдың маркасы Уралск дейді, ол 91-ге шықты. 2020 жылмен қарағанда бүгін кеше мұнайдың бағасы екі есе қымбаттап отыр. Осы біздің төңіректегі мұнайдың бағасы. Былтыр осындай уақытта брендтің бағасы барреліне 55 доллар болатын. Қазір уже 90-ға жақындады. Оның өзі бір 80-90% қымбаттап отыр да. Жалпы енді бүкіл әлемде мұнайдың өзінің екі ақ түрлі, екі немен есептейді. Біздің осы төңіректегі бренд дейді, осы Англия мен Норвегияның арасындағы солтүстік теңізден шығатын мұнайдың бағасына қарап осы брендтің бағасын шығарады. Ол жерде бүкіл әлемдегі мұнайдың 70% осы бағаға қалай қарай тұрақталады. Екінші VTI, ол ақштағы Техас штатында шығатын мұнай мен соны бір ортақ шығарып қояды. Осы брендтің мұнайдың бағасы жалпы қымбаттап жатыр. Оның қымбаттағаны біз сияқты шикізат өндіретін елге ол өте тиімді. Өйткені біздегі өзі экспортты қарап тұратын болсақ, 70%-ға жуығы мұнай және газ өнімдері, бір 15%-ға жуығы тау-кен өндірісі, 4%-ға жуығы химия өндірісі дейді. Бірақ енді химия өндірісі болғанда біз нақты бір химия өндірістерін шығармаймыз. Енді өрдегі уран ғой. Атом, иә. Бірақ қалған нелердің өзі енді бір 7-8% несі, бір 5% несі бар. Ауыл шаруашылығы өнімдері. Ол жақта енді негізі бидай. Жоқ, енді сол қазір мұнайдың бағасы қымбаттаса, бізде тауарлар арзандамайды ғой. Мұнайдың бағасы қымбаттаса, негізінде мұнайдың бағасы 50%-ға қымбаттағанда, доллардың бағасы кемінде бір 5-10%-ға арзандау керек еді. Бірақ ондай болмай тұр. Себебі Ресейдегі рубль қымбаттап тұр. Рубль енді рубльдің бағасы да рубль санкцияға байланысты қымбаттап тұр ғой. Санкцияға байланысты қымбаттап тұр. Одан бөлек мына Украинадағы жағдайлар бар. Украинаға әне-міне соғыс болып қалады екен деген орыстардағы Ресейдегі жағдайға инвесторлар бір сенбеушілік танытып отыр.
сондай уақыттардағы немен рубльдің бағасы қымбаттап отыр күннен күнге. А бізде Қазақстанға келетін импорттың ең көбі Ресейден келінетін товарлар. Сонымен ана 2014 жылы есіңізде ме? Біз теңгені Ресейде 2014 жылы қазан айында 35 рубль болатын, алдыда 70-ке шықты, бірақ күннің ішінде қымбаттап кетті. Екесе қымбаттап кетті. Біз теңгені ұстап отырдық 2014-тен бастап 2015 жылғы 8-ші ай тамыз айына дейін ұстап отырдық. 2015 жылы тамыз айына дейін біз теңгені ұстап отырдық. Бәріміз Ресейге барып, сол Ресейдің бүкіл товарын тасып алып келдік. Жалпы, Ресейден көп товар Қазақстанға кіріп кетті. Енді бұндай жағдайда одан бөлек ұлттық қордың қанша пайызын осы долларды ұстап тұру үшін жағып жіберді деген сияқты көптеген кері әсерлері болды. Енді осындай жағдайда біз біздің теңге өз алдына дербес бір валюта емес, көбінесе Ресейге жалтақтап қарап отырады. Жақсы түсініктен де бұл жерде біздің инфляцияны 3-4 пайызға ұстап отыру үшін біріншіден күнделікті шайқалмайтын аяғына нық теңге керек. Қазір мысалы 437.8 болып тұрса теңге 2025 жылы да 437.8-ден түспеу керек. Кемінде сондай жағдайда біз бағана 3-4 пайыздан төмен ұстап отырамыз. Инфляцияның бірақ мынаны да білуіміз керек те. Доллардың әрбір қымбаттағаны ол қарапайым халықтың кедейленгенін білдіреді. Доллар қаншалықты қымбаттайды, біз соншалықты кедейленеміз. Енді көп адам айтуы мүмкін, менде үйде жинап қойған ақшам жоқ, долларым жоқ деп та. Бірақ бүкіл тауарлар мен қызметтер көбінесе бізге сырттан доллармен келеді. Енді мұнай қымбаттаса үй арзандайды деген әңгіме де ол да бекер болып шықты ғой. Иә, оның бәрі бекер, оған қатты не алу. Мұнай үй кезінде арзандаған кезде сол кезде Америкада да үй, ақшада да үй арзандады деген әңгіме бар. Жоқ, ол кезде мынандай болды ғой. Ол кезде мыльный пузырь дейді да, 2008-2008 жылы, 2007 жылдары Қазақстанда да ол бүкіл әлемде сондай болды. Үйдің бағасы өзінің нарықтағы бағасынан әлден есе жоғары болып кетті да. Оған бірден бір себепкер сол кездегі жағдаймен ғой, банктердің бет алды ипотекалық кредитке несиеге беруі болды. Сөйтті де сол жағдай, сол кезде Америкада үйдің бағасы банктер 2008 жылда банктер несиелік ипотеканы тоқтатты бірден. Үйдің бағасы алдыда екі есе түсіп кетті. Қалай енді Америкада жағдай болды, бізге де тура сол. Жалпы Америкадағы болып жатқан, әлемде болып жатқан экономикалық трендтер бізге де тікелей қатысы бар. Бізге тікелей қатысы бар. Я біз жалпы мынандай да, біз Қазақстандағы жағдайларды, Қазақстандағы экономикалық жағдайларды қарамастан қарағанымыз жөн ғой енді, бірақ алдын ала әлемде не болып жатыр, солардың бәрін қарауымыз керек та. Әлемдегі кез келген экономикалық жағдай ол бізге тікелей әсер етеді. Бағанағы мысалы үшін Америкада даже сат агентствасындағы шығаратын деректер ол бізге тікелей әсер етеді. Мысалы үшін қарапайым қарайтын болсақ, Америкада жұмыссыздық артты делік. Жұмыссыздық артты, оның бізге Қазақстанға қалай қатысы бар? Америкада жұмыссыздық артатын болса, ол халықтың сатып алу көрсеткіші төмендейді. Халықтың сатып алу көрсеткіші төмендейтін болса, азық түлік басқа да тауарларға сұраныс азаяды. Сұраныс азаятын болса, ол нәрселер көбінесе шикізаттан жасалынады ғой. Мұнай, басқа да шикізаттар. Шикізаттарға деген сұраныс азаяды. Шикізатқа деген сұраныс азайған кезде, оның ішінде бағана бізге қатысы бар мұнай мен газ, басқа да шикізаттарға арзандайтын болса, ол бізге біздің бюджетке негізгі табыс көзі болып отқан мұнай мен шикізаттың арзандауы бізге кері әсерін тигізеді. Ол кезде доллар қымбаттауы мүмкін. Көрдіңіз бе? Сонда Америкадағы жұмыссыздықтың азаюы кеп мына жақтағы Қазақстандағы кез келген қазақтың кедейленуіне алып келеді. Жалпы енді әлемде бағана Қытай болсын, Ресей болсын, кез келген елдегі экономикалық жағдайлардың жақсаруы ол бізге плюс. Түсінікті. Енді инфляцияны да солай қарауымыз керек та. Егер яғни 3-4-5% деген кішкене әлі ойланатын шаруа ғой. Ойланатын шаруа, бірақ ол да істелінбейтін шаруа деп айта алмаймын, бірақ ол жасалыну үшін сол бағанағы айтқан ең бірінші бізге тұрақты теңге керек. Мына жағдайда рубльге жалтақтап отырған теңгемен біз 3-4 пайызды ұстаймыз деп айта алмаймыз. А екіншіден тағы да енді инфляцияны ұстап тұратын тағы бір нәрсе ол тауарлар мен қызметтерді өндіретін кәсіпкерлерге берілетін шикізаттың тұрақты бағасы.
Ол қалай? Мысалы үшін, қазір бұғанда келеміз, бізде жылда осы күзде осы анау бидай жинайтын бір уақыттарда байқасаңыздар, бірден жанар-жағармай қымбаттап кетеді. Ол нәрсе болмау керек бағанағыда. Ол жанар-жағармай қымбаттап кететін болса, ол енді шаруа да оны минусқа жұмыс істемейді ғой, ол бағана жанар-жағармайды қымбат бағадан сатып алады да, ол сатып алған бағаны өзіндегі өндірілген өнімге қосады. Ол өндірілген өнімге қосқаннан кейін барып, ол тауар өндіретіндерге қымбат бағамен келеді. Ақырында біз барып дүкеннен сол затты алатын кезде бізге ол зат қымбат бағаға түседі. Сол үшін экономикада барлық нәрсе бір-бірлерімен тікелей байланысты. Мына бензиннің бағасы қымбаттай ма, ол айналып келген кезде ол мен қалада тұратын болсам, маған да қымбатқа түседі. Америкада жұмыссыздық көбейді ма, ол кішкентай болса да маған да бір кері әсерін тигізеді. Жалпы енді бүкіл әлем осындай системамен жұмыс жасап отыр. Өткенде бірнеше хабар көрдім утилизбор бойынша. Сол жерде егер утилизборды тоқтататын болса, автокөлік машина екі есе арзандайды деген әңгіме болып қалды. Сол қаншалықты рас? Иә, жалпы негізі енді Қазақстанда утилизбор қымбат, анау-мынау деп айтатын болса, мен оны көшедегі 5 жасар бала да біледі, утилизбордың қымбат екенін. Енді Германияда 40-50 мың теңге, Жапонияда 40-50 мың теңге, барлық елдерде 30-40 мың теңгеден аспайтын утилизациялық салық Қазақстанда 487 мыңнан басталып 6 миллион теңгеге дейін шығатын. Бұл жеңіл автокөліктерге ғана қатысы барларын айтып отырмын. Қымбат екенін жалпы оның бәрі біледі. Бірақ енді біздегі жағдайда утилизациялық салыққа отандық автоөндірісті қолдау ретінде екеуін бір екеуін қосып жіберген да, бағана утилизациялық салықтың біздіңкілер кез келген машина төлейді бағанағы ақшаны. Бірақ бағана 1,5 миллион теңгені отандық автоөндіріске қайтадан қайтарып береді да. Типа енді өзіміздің автокөліктерді отандық өнімді қорғау сияқты ғой. Бұл жерде енді мен ойлаймын, бағана утилизациялық салықты бөлек алу керек. Отандық автоөндірісті стимулизация жасауды, енді оларды қолдауды, қорғауды ол екеуін екі бөлек қарастыру керек та. Сонымен қарау керек. Мысалы үшін, енді бізде халық, жалпы халық мақұл, енді Германияда 40-50 мың теңге екен, Жапонияда 40-50 мың, 100 доллардан аспайды, 100 доллардың айналасы енді бүкіл әлемде. Біз оған да разымыз. Германияда 15 есе табысымыз аз бола тұра, жарайды, 50 мың теңге бізде төлейік, халық оған разы. Бірақ 1,5 миллион, 3 миллион, 6 миллион емес. Ол бағанаға сырттан келетін машинаны утилизациялық салығын өзін шынымен экологияға қатысты саласын ғана бөлу керек та, а отандық автоөндірісті қорғау деген нәрсені бөліп қарастыру керек. Не шешті сонымен? Қазір бір басқа бір ұйымға беріп жатыр, иә? Салықты. Салықтың нақты бағасы белгіленген жоқ. Нақты бағасы белгіленген жоқ. Енді халықтың да күтіп жатқаны сол да, нақты бағасы белгіленген жоқ. Жалпы халық үшін нақты баға 40-50 мың теңгеден жеңіл автокөліктерге аспау керек. Ауыл шаруашылық техникаларына, спецтехникаларына мүлдем керек жоқ ол нәрсенің. Ол кейбір елдер оны мүлдем тоқтатып қойған, кейбір елдерде мүлдем жоқ ол нәрсе, уақытша мораторий жариялаған. Бізге де ол нәрсе мүлдем қажет жоқ. Бағана мысалы үшін айтқан қарапайым комбайнның бағасы бір 30 миллион теңге тұратын болса, оған тағы да 10 миллион теңге салық қосып қояды. Ол ақша да айналып келгенде біздің қалтамызға түседі. Ол шаруа бағанағы 40 миллион теңге комбайн алатын болса, ол қымбат бағаға алған комбайнның ол өзінің өндірген өніміне қосады. Айналып келгенде ол кез келген халық осы бағана утилизациялық сбордың таяғын жейді. Сол үшін бағанағы утилизациялық сбор, отандық автоөндіріс деген нәрсені басқаша қарастыру керек та. Бұл жалпы кіретін машиналардың бәріне спецтехникаларға салық салып, оларды қымбат қатқаннан не жоқ, пайда жоқ. Енді бұл жерде тағы да өткенде бір әлеуметтік желіде, жалпы қоғамда бір дүрсілік көндірген болмаса да, халықтың бір ашуына тиген тақырыптың бірі Русучет. Машиналар ағылып келді, бұны тіркемей жатыр деген, осы утилизбормен екеуін бір-біріне байланыстырып жұмыс жасауға болмай ма? Иә, бізде жалпы 2016 жылдан бастап утилизациялық салымдар қалай басталды, сол уақыттан бері бізде Қазақстанда машинаның автокөлікке сұранысты ұсыныс бір-бірімен қамтамасыз ете алмай келе жатыр да. Сол уақыттан бері белгілі бір уақытта бізде хаос қалыптасты, машина жетіспейді халыққа. Ол бағанағы біріншіден утилизациялық салым,
Екіншіден, первичный номер деген бар. Ол кәдімгі 3 жылдан асып кеткен машиналарға неге кейін белгісіз 500 МРП салық төлетіп қойғанда ол 1.531 мың теңгенің көлемі 1.531 мың теңге көлемінде. Ол да қымбат. Бұл нәрселердің бәрі машинаның қымбаттауына алып келіп жатыр. Бүгінгі уақытта сол бағанағы енді мемлекеттік енді жалпы енді жаңа Қазақстанды құрамыз деп отыр ғой. Бұл жағдайда біріншіден қол жетімді болу керек. Машина қазіргі уақытта бір 3 жыл 4 жыл айдалған машиналар ол бір роскошь сияқты болып қалды да адамдарға. Ол машина олай болмау керек. Машина қол жетімді кез келген адам кез келген жағдайда машина сатып алып ол андай жалпы халыққа күнделікті тұтынатын бір тауар ретінде қарастыру керек қой. Мысалы үшін өткенде мен Дубайдан бір танысым келді. Ол кісі оның айтуы бойынша Қазақстан Дубайда жұмыс істеп келген. Енді Қазақстанда жұмыс істеп отыр. Енді бізде енді Дубай мен Қазақстан арасында не бар еді десем, ол айтады, ол жақта бір 5-6 ай жұмыс істейсің. Тапқан ақшаңа сен машина аласың дейді. Бізде енді машина алу үшін 5-6 ай емес, 5-6 жыл жұмыс істеп кететін болдық. Мына қымбатшылықтың әсерінен. Екіншіден, я жарайды жалпы өтеу сбор мен первичный номерді үкімет алып тастайтын болса, машинаның бағасы 2 есе арзандайды ма деген сұрақ туындайды. Енді бұл жағдайды да былай қарастыру керек та. Бағана айтып өттім ғой жоғарыда Қазақстан біз оқшауланған ел емеспіз, біз Түркменстан, солтүстік Корея емеспіз, біз әлемнің бір бөлшегіміз. Әлемде жалпы әлемде мына коронавирустық жағдайдан кейін көп нәрсе өзгеріп кетті. Бірінші байқасаңыздар мынандай жағдай болатында бұрында жалпы халық қоғамдық көлікпен жүре беретін. Автобус, метро. Автобуспен, метромен, трамваймен деген сияқты. Қоғамдық көлікті көп қолданатын. Ол машинаға бензин құймайды, страховкасы, басқа да шығындарды қарастырмай қоғамдық көлікке жүретін. Енді коронавирусте қалай болды? Коронавируста енді адамдар қоғамдық көлікке отыратын болса, ол жерде бір вирус таратылып, сол жерден өзің бір андай бір ауру жұқтырып аласың сияқты болып қалды да. Оқшауланды. Оқшауланғысы келсе де, анау қоғамдық көлікте сен оқшаулана алмайсың. Содан енді жалпы әлемде адамдардың автокөлікке деген сұранысы артты. Бұл Америкада да сондай, бізде де сондай, Еуропада да сондай, барлық бүкіл әлемде автокөліктің сұранысы артты. Екіншіден, мынау тоже мынандай жағдайда болды да, коронавирустың уақытысында машинаға чип шығаратын заводтар. Енді дәл сол уақытта Наурыз, мен Қазақстанда жағдайды айтатын болсам, Наурыз сәуір айларында машина мүлдем жүргізбей қойды ғой. Машина жүрілмей қалған уақытта машинаға деген автосалондар, біз автосалондарда машина сатылмай қалды да. Сонымен бірақ басқа нәрсеге сұраныс артып кетті. Мынау ақылды теледидар, ақылды холодильник сондай бір гаджеттерге сұраныс артып кетті де, чип шығаратын компанияларға сұраныс көбінесе солардан келіп қалды. Сөйтті де олар басқа техникаларға жаппай нелерді өндірісін заводтар 1-2 жылдық тапсырысты сол жақтан қабылдап қойды да, мына жақта машинаға чиптер же сол уақытта же өтімді болмай қалды. Енді уақыт келді, бәрі орнына келе бастады. Мынандай жағдайдан кейін барып, керісінше машинаға деген сұраныс артты халық арасында. Сол сұранысты енді машина өндіретіндер ұсыныс жасайын десе, мына жақтан чип болмай жатыр деген себептерден дайын машина да азайып кетті да. Енді сондықтан сұранысты әлемдік деңгейдегі сұранысты ұсыныс қамтамасыз ете алмай жатыр. Бұл мынандай да, мысалы үшін осы ол оғанша 2 жыл уақыт өтіп кеткен жоқ па енді? Соған әлі күнге дейін ол бір-бірін қамтамасыз ете алмай келе жатыр. Оның үстіне Қазақстанға байқасаңдар, біз теңізге тікелей шыға алмаймыз ғой. Мұхитқа тікелей шыға алмаймыз. Бізге Қазақстанға Жапонияның, Кореяның машиналары Қытай арқылы келеді. Логистика көбінесе Қытаймен. Қытай үшін Қазақстан андай бірінші приоритеттегі ел емес біз. Біз олармен Ресеймен жұмыс жасаған, Еуропамен жұмыс жасаған, ол жақта товар айналым көбірек. Енді сол үшін бірінші олар товарларын сол жаққа жібереді да, одан кейін барып біз Қазақстанды приоритетіміз төмен. Бізге логистикадан біраз кешеуілдеп келіп жатыр. Ол нәрселер де бар. Жалпы осыдан бұрында бір 2-3 жыл бұрын мынандай нәрсе болатын. Автосалоннан машина сатып алған кезде
машинанын баасы автоматты түрдө сен же автосалонуна машинаны оформить эттин 5 метр жүргөндөн кийин 2000 сом долларга түшүп кететин да. Себеби уже бул жаңа көлк эмес, уже буу көлк болду, колдонулган көлк болот. 2000 долларга түшүп кететин. Бул жагдай бизде болуп жатыр. Бизде болот. Мен бүкүл әлемде сондай айтты, а азыр керсинче бул калды. Даже мына Американын өзүндө салондан алган баалар, машинанын баалары күндөн күнгө кымбаттап жатыр. Мисалы үчүн былтыргы 8000 доллардын машиналары Америкада азыр 12000 доллар. Энди жалпы әлемдик деңгээйдеги жаңа машиналардын да баасы кымбаттап жатыр. Бул машиналардын да, эски машиналардын да баасы кымбаттап жатыр. Бундай жагдайда токтойтун чыгар энди бир. Я, булар бир-бирин кай убакта тепе-теңде орнаган кезде токтойт. Бирок Казакстанда одан да кымбаттап жатыр да, өйткөн себеби бизде багана утилизациялык алым. Первичный номер, ондан кийин бар башка да сертификат, бир сосун сертификат деген бир керек эмес бир ыбыр-зыбырларды кусуп болгон энди. Алардын да кесиринен жалпы әлемде бир орташа 20-30% кымбаттайтын болса, биздеги багана алым салыктардын кесиринен 60-70% кымбаттап отур да. Сол үчүн биздеги казыркы убакыттагы утилизациялык сборду азайтса, мейлинче азайтса, әлемдик деңгээлге сай кылса 50000 теңгенин көлөмү менен 60-70000 теңгенин көлөмүн асырмаса, первичный номерди алып тастаса, машинанын баасы 2 эсе арзандамайды. Бирок әлемдик деңгээлдеги эгер әлемде 20% кымбаттаса, биз де сол 20% менен кете беребиз. Жана да ал машинанын да баасын туруктуу болуу үчүн баана жогоруда айтып өткөнүмдөй доллардын баасын туруктуу кылуубуз керек. Айналып келгенде баары бир сол долларга келип тирет турбу го? Айнак кинди бар долларга келип тиреп тур, өйткөн биздеги экспорттун көбүсү ал күнгө дейин шикизат, сырттан келетин көп өзүбүз көп товар өндүрмөйбүз, сырттан келетин баарлык көбүнесе ну өзүбүз негизи экспорттан көрө импорт көбөйүп көрсөтүп тур бизде эле. Я, импорт бурундары экспорт менен импорттун ара айырмашылыгы 35 миллиардка дейин жок, ал көп эле. Наоборот, бизде экспорт көбүрөк кетти. А азыр бара-бара импорт көбөйүп келе жатыр. Осы 2021 жыл тамыз айында ма, импорт даже бир айда көп болуп кетти экспортко караганда. Бул жакшы эмес. Бул жакшы эмес, өйткөн бул нерселердин өзү доллардын неси менен кымбаттауына алып келеди го. Жалпы энди мындай жагдайда халык энди бизде мурунан айтылган нерсе го, энди экономиканы ар тараптандыруу керек, экономиканы ар тараптандыруу керек. Биз энди буга өтпөсөк болмойт. Энди жаңа Казакстанды куратын болсок, экономиканы ар тараптандырып, бизге өндүрүш керек. Өндүрүш, завод, фабрика, дайын өнүм. Шикизатка байланбайтын, кой экспорт жасасак да, энди импорттан сырттан алатын баана кийим кешек кез келген өнүмдерди биз өз өзүбүздү качан камтамасыз этебиз, сол кезде доллардан биз тәуелсиз болобуз. А калай биз экспортубуздун баары шикизат менен? Анау адамдын аздыгы, жанагы сатып алатын адамдардын аздыгы, калктын саны деген. Жок, бизден да аз калктар ол нерсени иштеп отур го. Просто мемлекеттик саясат будан кийин отандык өнүмдү өндүрүүчүлөрдү колдоо керек да. Эң жалпы андай не бар го? Жа, учурлордун бирөө да сол отандык өнүмдү колдоо эмеспи? Отандык өнүмдү колдоо дегенде, оякта отандык өнүмдү колдоодон бурун лоббирование көбүрөт. Ана багана 2-3 компанияга эң айналдырган бир 2-2 компания. Бул жерде да сол шындык керек, бул жерде да сол ашыктык керек. Энди өтүрк эсеп эмес, нактуу жумуш жасайтын өнеркәсіп, жалпы завод, фабрика, отандық өнімді көбейту керек. Енді халықтың да бір нәрсесі бар. Біздің өзіміз, мысалы үшін мына Түркияда жүрсеңіз, садыже түрк малы дейді да. Түріктердің өзіне сондай бір слоган бар да. Яғни Түркияның өнімдерін сатып алу. Түркияның өнімдері, Түркияда өндірілген өнімдерді сатып алу. Бір рет мен бір түріктің, бір түркісінің үйіне қонаққа бардым. Сол кезде қарап отырмын, бүкіл үйіндегі техникалардың бәрі Бекода. Холодильник, теледидар, желдеткіш, көбісі түріктің ана Арчелик деген компаниясы сыртқа шығатын кезде Беку болып шығады, сол нәрселерді қойып алғанда. Енді қарап тұратын болсаңыз, ол түрік Қазақстанда өмір сүріп жатыр. Бір қызығы. Енді қарап тұратын болсаңыз, Қазақстанда енді сапа жағынан қарайтын болсаң, Sony. Баға жағынан қарайтын болсаң, LG. Ана түрік бар бәрін Бекодан алып алғанда, ол сапаға да қарап жатқан жоқ. Ол бағаға да қарап жатқан жоқ. Оның түпкі мақсаты отандық өнімді қолдау болып тұр. Бізде де әр қазақ, әр қазақстандық
отандық өнімді алатын, отандық өнімді қолдайтын базарға барсаң да, отандық өнім, дүкенге бар, отандық өнімді алсаң, ол аз да болса отандық өнімді қолдаушыларға тигізетін бір себепкер боламыз да. Ана бір кезінде не болды ғой? Жоқ, ондай бірнеше бағдарламалар болды ғой бізде деген, қаншама дүкендерде, қаншама жаңағы сату орталықтарында осы Қазақстанда өндірілген тауарға қолдау көрсетейік, қолдайық деген сияқты. Бірақ жалпы бізде бағдарламалар көп, көп бағдарламалар болады, бірақ енді ақыр жағы нәтижесі болып кетеді. Бәрі әдемі басталады, аяғы жоқ. Аяғы жоқ, иә. Сондықтан қымбатты көрермен, қымбатты достар, тек қана экономикада емес, барлық салада басындағы жарнамасы күшті, аяғында ештеңе болмайтын дүниелер емес, нақты дүниелермен айналысуға атсалсақ, билік болсын, халық болсын, билікпен халықты жақындастыратын ұйымдар болсын, жалпы қай салада болмасын, ең басы отандық дүниеге көп көңіл бөлейік. Қазіргі көп қиындықтан шығудың амалы, шығудың жолы бір осы. Бірге шығайық. Рахмет. Жақсы.